Түркістан облысында тасқыннан зардап шеккен ауылдар балшықтан әлі арылалмай жатыр. Облыс әкімі арнайы тапсырма беріп, техника мен адам күші жеткілікті дегенмен, аулалар мен қора-қопсыны лайдан тазалауға мемлекеттік қызметкерлер тартылыпты. Техниканы ауыл әкімдері демеушілер есебінен өздері ұйымдастыруға мәжбүр. Ал өлген малдың саны әдейі азайтылып есептеліп жатыр дейді тұрғындар. Тасқыннан зардап шеккен Сарапхана ауылында тұншығып өлген малдардың да есебі енді бұрмаланып жатыр дейді тұрғындар. Мәселен, ауылдың малын бағатын қойшының қорасындағы 400 қойдың 213-і арам қатқан, бірақ жергілікті билік өлген малдың санын 157 деп есептепті. Яғни сырғасы жоқ төрт түлік есеп-қисапқа кірмей қалды дейді Нұрғали Қоңыратбаев. Сырғаланбаған малды есепке алмаймыз деп отыр. Оны 3 жылдан бері сырға салуды тоқтатқан. Өздері ме? Өздері. Осы сырға салуды қойды. Баяғыда жылда көктемде келіп салушы еді. Әзі ондай жоқ. Мойын мәлің бітті ма? Менде 5 бала шағам шетте. Үрейленіп отырсың? Иә, үрейленіп отырмын. Ал тасқыннан соң енді еш жинап жатқан ел болса әлі балшықтың ортасында отыр. Жарты сағаттық жауыннан кейін қырдан аққан сел көшелер мен аулаларға лай болып кірген еді. Одан кейін облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің өзі тасқын салдарын жою туралы тапсырма беріп, төтенше жағдай министрі күште техникада жедет деген. Бірақ мұнда ауылдық әкімдіктің 9 қызметкері ғана күрек кетпенмен мықшыңдап жүр. Ал тұрғындар жоғарыдағылардың өтірік есебіне өкпелі. Бізге өкіметтің бір том ақшасын көмегін іштеңесін көрген емеспіз. Құдай қаратпай қойсын. Тек осындай ұйықтарға батып ат қиыншылық басымызда тұрған уақытта қол көмек жәрдем сондай мына тазалап осындай моральный көмек керек бізге сондай. Облыс шөкпегінен адам да техника да көмек те іштеңе көрген жоқпыз. Өзіміздің ауыл әкімінің балдары байқұстар қолдарымен бір-бір күрек ұстап қолдарымен шамаларын келгенше. Тұрғындар селден қорғауы тиіс арықтардың тарлығы тасқынға себеп болып дейді. Өйткені ауыл іргесінде қазылған арналар тым тар әрі терең емес екен. Оған қойылған құбырларда сел суынан құтқаруға қауқарсыз деп отыр. Осындай сулар болып жатыр ғой, жылда болады. Айтамыз. Бірақ мына арықты істеп берген. Мына қазып одан кейін мына жа турбаларын көріп тұрсыздар ғой, кішкентай-кішкентай турбалар қойып кеткен. Бірақ бұл турбадан су асып кетіп, мына кіріп кетіп жатыр ауылға. Жалпы ауылда бұрын селден қорғайтын жүйелер болғанымен кейіннен бәрі істен шығыпты. Бұрын бұл ауылда қырдан келген сулар құйылатын ескі арна болған екен. Оның орнын қазірде байқауға болады. Бірақ уақыт өте келе арна үстіне үйлер түсіп, арықтың өзі жазыққа айналып кеткен. Селден жыл сайын зәрезап болған тұрғындар сол ескі арықты қалпына келтірсе тасқыннан құтылар едік дейді. Ал 4 күн бойы осында жүрміз деген ауыл әкімі сел қаупі жоғары екенін Қазығұрт ауданының әкімдігіне былтырда ескерттік дейді. Сондықтан арықтарды кеңейту туралы ұсынғанымен қазу және құбыр қою жұмыстары 5 жылда ғана жаңаланады деген басшылар елемепті. Арық қазылған осыдан 5 жыл бұрын, өзі биыл 5-ші жыл. Ол арық қазылып, турбалар қойылып, бәрі істелінген. Қаржы бөлініп, бұрынғы қазылған арықтың арнасы тар қылды да. Қазір ана бірден көп су келгеннен кейін. Ал енді мына суды келгеннен кейін кеңейтуге не беріп отырмыз, тапсырыс беріп отырмыз. Ұсыныс. Ауыл әкімі материалдық шығын жоқтың қасы деп отыр. Сондықтан тасқын салдарын жойып бітсе, келешекте сел жүру қаупін жоюға бар күшімізді саламыз дейді. Бек Әбиев, Евгений Сергеенко, КТК, Түркістан облысынан.